Саламатсыздар ма. Бүгінгі дәріс құрылыс материалдарын, бұйымдарын және конструкцияларын өндіру мамандығының студенттеріне арналған. Дәрісті оқып отырған доцент Калмагамбетова Айзада Шамшитовна құрылыс материал және технология кафедрасынан пәні гидроушығыш материалдар тақырыбы илемді байланыстырғыш гидроушылауыш материалдар. Сабақтың мақсаты илемді байланыстырғыш гидроушылауыш материалдарды анықтау. Бүгінгі дәрістің жоспары бірінші сылау гидроушылауыш материалдар, екінші пасталар, үшінші мастикалар. Енді осының алдында біз сұйық гидроушылауыш материалдар туралы сөйлестік. Енді инженерлік ғимараттар салуда қолданылған материалдарды, оларды тығыздау жұмыстары қанша мұқият жүргізілсе де, әрқашан қуыстары бар. Материалдың су ортамен байланысында, әсіресе судың қарқынды әсері кезінде капиллярлар мен қуыстар сумен толады. Қуыстардағы судың кезек-кезек еріп қатаюы релаксацияланбаған кернеулердің жинауына келеді. Ол ақырында материалдың жарылуымен бұзылуына әкеліп соғады. Егер су қуыстарда қатып қалмаса да, онда көп ретті сумен қанықтыру және кебу уақытпен қатты ұлғаятын кернеулердің біртіндеп жиналуына макро ақауға және жарықтарға айналатын ішкі микро ақаулардың пайда болуына келеді. Егер материалдың қуыстары, капиллярлары және ішкі микроқуыстары алдын ала гидрофобты затпен толтырса, онда ғимараттың су өткізбеушілігі және жарамдылығы әлдеқайда ұлғаяды. Ал егер қуыстарды толтырғаннан кейін ғимарат элементінің бетін судың қуыстармен байланысына кедергі жасайтын нашар суланатын гидрофобт материалдың қабықшасымен жапса, онда материалдың ұзақ мерзімділігін ұлғаю байқалады. Сындыру және беттік өндеу конструкциялар мен ғимараттарды судың әсерінен қорғау кезінде гидроушылағыш жұмыстардың қарапайым және салыстырмалы сенімді әдістері болып табылады. Сындыру және беттік өндеу үшін қолданылатын заттар аз тұтқырлыққа ие болу керек және конструкциялық материалдың бетін, капилляр қабырғаларын және қуыстарды жақсы дымқылдау керек. Енді сіндіргеннен және беттік өндеуден кейін бұл заттар салыстырмалы тез және
бір текті қойылану немесе қатаю керек. Енді сіндіру және беттік өндеу мақсаттарында қолданылатын заттарға сұйық консистенциялы гидрооқшаулағыш материал жатады. Олар аз тұтқырлығы, не суық, не ыстық күйде қамтамасыз етілетін сіндіргіш инъекциялық қабықша түзуші және грунтты материалдар. Енді сіндіргіш деп беті бойынша еркін таралғаннан кейін оны жақсы дымқылдайтын және кейбір тереңдікке ішіне ене отырып беттік қостарды толтыратын материалдарды айтады. Сіндірудің неғұрлым қалы немесе жұқа қабаты түзіледі. Енді гидрооқшаулағыш материалдар шегінде толтырылған қостар ғимарат элементін конструкциялық материалдың денесіне судың кіруінен сақтап отырады. Сосын біз битум негізгі сіндіргіш материал болып табылады. Сұйытылған битумды, мұнай битумды еріткіштерде еріту жолымен алады. Битум сіндіргіш гидрооқшаулағыш қабатта төмен температура немесе ғимараттың деформациялары кезінде жарылмауы және беттік қостардан бүктірілмеу үшін икемді болып қалу керек. Бірақ конструкциялық материалдардың максимум қыздыру температураларында балқитындай және осы қостардан ағып кететіндей жұмсақ емес күйде болады. Одан басқа біз битумды эмульсияда сұйық күйінде қолдана алатын дисперсті орта, су дисперсті фаза, тұтқыр битум болатын молекулалық дисперсті жүйе түріндегі сіндіргіш материал. Енді битум дисперсиясының судағы тұрақтылығы үшінші компонент эмульгатор болуымен қамтамасыз етіледі. Байланыстырғыш заттың бөлшектерінде адсорбцияланатын фазалардың бөліну шекарасында беттердің артықшылығын теңестіретін жинағында эмульгаторлар қызметін атқарады. Енді жинағы сіндіретін гидрооқшаулауға бетонды, темір, бетон және басқа күйікті элементтерді дайындау және кептіру, сіндіргіш құрамдарды дайындау, элементтерді сіндіру, конструкция материалдарының қуыстарына кіретін сіндіргіш материалдың қатаю немесе полимерленуі жатады. Инъекциялық материалдар деп ғимараттың конструкциялық материалдарының ішіне белгілі бір қысыммен қуыстар мен капиллярларды, сонымен қатар жарықтар мен басқа ақауларды толтырып жақсы енетін материалдарды атайды. Енді инъекция немесе гидрооқшаулағыш материал мәжбүрлеп себу еркін сіндіруге қарағанда аса тиімді нәтиже береді. Бірақ қымбат және жүзеге асыру қиын. Инъекциялық материалдармен сіндіру қысымен жүргізіледі. Сондықтан олардың тұтқырлығы сіндіргіш материалдарға қарағанда бір шама жоғары болуы мүмкін. Материалдардың сортаменті кейін. Енді бетонды және темір бетонды конструкцияларды цементтеу үшін, конструкцияның бетонын дайындау үшін
қолданылатын цементтің маркасын, төмен емес цемент маркаларын қолданады, бірақ 300 маркадан төмен емес болмау керек. А қабықша түзуші деп, беті бойынша жұқа қабатпен бөлінгеннен кейін кеуіп, берік су өткізбейтін қабықша түзуге қабілетті материалдарды атайды. Қабықша түзуші материалдың кебуі жеңіл ұшпалы еріткіштің буланумен немесе секативтердің қысымымен тотығумен полимерлену процесімен байланысты. Енді сындырғаннан немесе инъекциядан кейін жабылатын қабықша кейде қуыстарды алдын ала толтырусыз конструкцияны су ортамен байланыстан және судың енуінен сақтайды. Енді қабықша конструкцияның сыртқы қабаттарын жабады және сондықтан оған тек гидрофобты ғана емес, сонымен бірге коррозияға қарсы қасиеттер, жоғары ауа райына тұрақтылық, жарықшақтарға тұрақтылық, сәйкес бояу беруге тырысады. Енді синтетикалық шайырлы негізді лактар ішінде ол ксилолды, хлорбензолды, бутилоцетаты және тағы басқа ерітілген перхлорвинилді шайырдан жасалатын перхлорвинилді лактарды басқарына қарағанда жиірек қолданады. Енді эмальдар деп біз лактарда пигменттерді тұндыру жолымен алынатын заттарды атайды. Гидрошылым мақсаттары үшін тек суға тұрақты және су өткізбейтін лактарды қолдануға болады, ал пигменттер гидрофильділікке ие болу керек. Енді жер грунтовкалар деп қорғалатын конструкцияның беті бойынша негіз бен қабықша түзуші материал арасындағы ұстасуды жоғарылату, негіздің сору қабілетін төмендету және гидрошығылғыш материалдардың келесі қабаттарын салған кезде беттің дымқылдануын жоғарылату мақсатымен жұқа қабатпен бөлінетін материалдарды атайды. Енді оқшалағыш бетке бояғыш механизмдар, механикаландырылған құралдар немесе арнайы құрылғылар көмегімен жағылады. Кемшілігі ол әсер ету уақытша и мерзім сайын жанартып отыру қажет. Енді біз міне бүгінгі тақырыбымыз ол илемді байланыстырғыш гидрошығылғыш материалдар, оған сылау, сылау тығыздау материалдары, мастикалар, герметиктер жатады. Енді біз бүгін сылау гидрошығылғыш материалдарын қарастырамыз, пасталарды и мастикаларды. Енді осы қорғалатын конструкцияның қабықша түзуші заттармен беттік өндеуі тек грунтталған қабат бойынша немесе тікелей алдын ала тазаланған және жақсы кептірілген оқшалағыш бет қана емес. Сонымен қатар грунттау бойымен түзетуші қабаттарды жаққаннан кейін жүргізіледі. Енді түзетуші қабаттарды жабу үшін сылау, тегістеу және тығыздағыш заттар қолданылады.
гидрошалы ұсылау, және сылау тұқыздағыш икемді тұтқыр материалдардың алдын ала өнделген бетке жағу арқылы жүзеге асады. Сылау материалдың қабаты бетте берік ұсталып тұру керек. Сондықтан кейбір жағдайға байланысты оны грунттау немесе түзетуші қабат бойымен не оқшаулағыш бет бойымен оның арнай дайындығынсыз тұрақты ұстау тұру қажет. Енді сылау материалдары кейбір жағдайда жабынды қабатсыз сенімді гидрооқшаулау қызметін атқара алады. Мысалы, орамды материалдың қабықша түзуші затсыз, тақталы және гидрооқшаулаудың басқа түрлері. Оқшаланатын бет ол орам материалдарымен қорғалған жағдайда орам жабынның берік желімденуі қамтамасыз ететін және жабыстыратын икемді тұтқыр заттардың немесе қорғалатын конструкцияның немесе имараттың беті мен қабықшалы таспалардың алдын ала жағуы қажет. Сылау тығыздалатын және желімденетін сырланған және тығындайтын материалдан сындыргыш, инъекциялық, қабықша түзушіден және басқа сұйық материалдардан өзінің құрамымен жоғарыда аталғандай икемді консистенциясымен құрылымды механикалық қасиеттерді жылжудың шекті кернеуімен және құрылымды тұтқырлығын бағалаумен ерекшеленеді. Икемді тұтқыр гидрооқшаулағыш материалдар коагуляциялық құрылымға ие болады. Осымен олардың салыстырмалы төмен механикалық және айқын көрінетін тексотропиялық қасиеттері маңызды дережеде белгіленеді. Олар суық, жылы және ыстық күйде қолданылады. Енді икемді тұтқыр гидрооқшаулағыш материалдар коагуляциялық құрылымға ие. Осымен олардың салыстырмалы төмен механикалық және айқын көрінетін тексотропиялық қасиеттері маңызды дәрежеде белгіленеді. Енді сылақ материалдар туралы қарастырайық. Енді сылақ материалдары ол паста және мастика түрінде
қолданылады. Пасталар ол қою қаймақ тәріздес материал болып табылады. Оны битумды немесе қарамайды суда қатты эмульгатордың балшықтың немесе әктің қатысуымен майдалау арқылы алады. Әк эмульгаторы бар пасталар анағұрлым суға төзімді. Балшықтан ұнтақтылығы жоғарғы, төзімді, бірақ суға аса төзімді емес пасталар алынады. Пасталарды дайындаудың технологиялық процесі келесі реттілікпен жасалады. Ең бірінші біз битумды 150-180 градусқа дейін немесе қарамаймен пісірген қорытпаны 130-140 градусқа дейін қыздырумен балшықты паста көлемінің 50%-ын өлшенген сумен ылғалдау. Сосын біз балшық суспензиясын 75-85 градусқа дейін қыздырамыз. Ыстық суспензияны араластырғышқа құямыз. Ерітілген байланыстырғыш заттың ағымын қалақтық араластырғышта 120-150 айналмалы минутада жылдамдықпен үздіксіз араластыра отырып енгізу арқылы жүргіземіз. Енді эмульгатор ретінде сөндірілмеген әкті қолдану кезінде араластырғыштағы әкті белсенді түрде сөндіру сәтінде битум құйылады. Енді пастаны вертикаль айналу осы өсі және оған шахмат тәртібімен орналастырылған пропеллер пішінді қалақтары бар конустық ерітінді араластырғыштарда дайындау бәрінен қолайлырақ. Сондай ақ горизонталь айналу өсі бар цилиндр ерітінді араластырғышта қолданылады. Пастаны дайындар алдында барабанды қайтап тұрған сумен қыздырады. Битум пасталарда қарамайға қарағанда үлкен төзімділік болады. Пастаның өзіне тән физико-химиялық қасиеті сумен қалай араластырса да
туздардын, кышкылдардын, сылтылардын әсері кезінде де көгде заттардын беттерімен жанасқан кезде оның ыдырауға қарсы жоғарғы төзімділігі болып табылады. Ол тек су буланып ұшып кеткенде ғана, немесе оны қандай да бір басқа тәсілмен алған кезде ыдырайды. Пастаның сапасын зертханада бір тектілігіне, судағы төзімділігіне және байланыстырғыштығына қарай анықтайды. Ешқандай битум түйіршігінсіз және қара қоңыр түсі болу керек. Паста минералды түйіршікті материалдармен жақсы араласады және заттың бетіне жақсы жағылады. Пастаны жаққаннан кейін 3-4 сағаттан қабыршық пайда болады да, пастаның типі мен ондағы судың булану жылдамдығына қарай 1-5 тәуліктен кейін қатаяды. Паста қабыршығы эмульсия қабыршығынан шамамен 2 есе қалыңырақ, 2 есе қалыңырақ. Енді пасталар ағаш материалға жағуға, үгінді плиталарды дайындауға, су ортасының ұзақ әсеріне қонбайтын конструкцияларға гидроизоляция қабатын салуға қолданылады. Суда ұзақ болған жағдайда битумның эмалсыздануы мүмкін. Паста суық мастиканы дайындауда да қолданылады. Енді мастика туралы мастикаларды қарастырайық. Мастикалар ол органикалық байланыстырғыш заттарды минералдық толтырғыштармен және қоспалармен араластыру арқылы алынатын икемді заттар. Мастиканың бастапқы органикалық байланыстырғыш заттарының түріне қарай битумды, битумды полимерлік, битумды резина, қара майлы, қара май полимерлік, гудрокамдық және гудрокам полимерлік болып бөлінеді. Мастикалар жұмыстық температураларда қыздырумен немесе қыздырусыз, яғни ыстық, жылы және суық күйінде қолданылады. Енді біз битумдық мастика туралы соны қарастырайық. Битумдық мастика ол икемді байланыстырғыш
битумнан, толтырғыштан, қоспадан жасалған, және бірнеше рет ерітіліп, қайта қатаюға қабілетті зат болып табылады. Оқшауланатын бетке берік жабысады да, уақыт өте қажетті техникалық қасиеттерге ие бола бастайды. Ыстық мастикалар арасында шатырлық битумдық мастикалар анағұрлым кең қолданыс тапқан. Мұнай битум маркасымен және толтырғыштардың алуан түрлігімен құбылта отырып, мастикалардың өздерінің жылу төзімділігімен ерекшеленетін түрлі құрамдары алынды. Мастиканың жылу төзімділігі деп қалыңдығы 2 мм пергаменнің 2 үлгісін жапсыратын мастиканың қабаты үлгіні 5 минут 100%, яғни 45 бұрыштық көлбеумен ұстаған кезде ағып кетпейтіндей минимум температураны атаймыз. Заводта ыстық күйінде қолданылатын шатырлық оқшаулаушы мастиканың бар болғаны 4 маркасы шығарылады. Мастикалар үстіңгі беттерде су оқшаулағыш қабатын жасау және конструктивтік бос жерлерін құйғыш арқылы оған құйы отырып толтыру үшін. Ұңғымаларды бітеу және гидротехникалық құрылыс кезінде түзуге қарсы шымылдық құрылғысы үшін сылақтық бу оқшаулағыш және іргетасты оқшаулау үшін қолданылады. Үстіңгі бетке мастиканы 160-180 градусқа дейін қыздыру температурасында жақыштар, щеткалар, қалақшалар арқылы жағады. Енді қарамай мастикалары толтырғыштарды бар тас, көмір, қарамайынан жасалады және маңызды емес бетондық, ағаш, асбестоцементтік және тағы басқа конструкцияларда уақытша оқшаулау үшін қолданылады. Жапсырылатын шатыр мастикалары бола тұра, оларды жеке жағдайларда жабынсыз түрден
құрылатын шатыр бетіне де немесе той жабындары кезінде жауға болады. Қара мастикасын жасау тас көмір күйдірмесімен, маймен және толтырғышпен жүргізіледі. Тас көмір майының орнына шикі тас көмір қара майын қолдануға рұқсат етіледі. Енді мастиканы қайнату технологиясы келесі операциялардан тұрады. Ол май немесе шикі қара майды кептіру және қыздыру, күйдірмені кептіру және балқыту, балқытылған күйдірмені қара майға немесе майға қосу. Осы компоненттер ерігеннен кейін толтырғышты құрғақ немесе шекті жағдайда ауалы құрғақ күйге енгізу 150-160 градус артық емес температурада бір текті күйге дейін араластыру. Енді қарамай жабындарының сапасы полимерзаттардың қосқанда жақсарады. Осының арқасында қарамай аз су өткізбеушілік және жылу сезім таңдылыққа ие болып жұмсару температурасы бойынша битумдарға жақындайды. Гудрокамдық мастика жұмсарту температурасы 120-140 градус гудрокамнан, мұнай битумнан және толтырғыштан дайындалады. Гудрокам полимерлі мастикалы гудрокамнан, мұнай битумнан және SKS-30 AM синтетикалық каучуктан алынады. Осы екі мастика 70 градус жылу тұрақтылығымен 10 температурада үйілгіштікпен және стерженнің 30 мм диаметрімен сипатталады. Изо мастикасы резина битумдық байланыстырғыш зат негізінде ұсынылған. Ол 80-100 градус кезінде ыстық та сондай ақ суық күйде де пайдаланылады. Ыстық изомастиканың құрамына келесі компоненттер кіреді. Ол резина, ескі автомобильдің балағының сырттары 7-15% битум, 8% рубракс 0,25%. Кумарондық шайыр 2-6%, толтырғыштар 0,25%, камифоль 0,6%. Егер мастика суық күйде қолданылса, онда оның құрамына еріткіш лигроин, бензол, жасыл май және тағы басқа қосылады. Еріткіш мөлшері 25-30% суық мастиканы үстіңгі бетіне механикалық немесе қол щеткасымен және бояу жаққышпен жауға мүмкіндік береді. Енді изомастика жоғары желімдегіш қасиеттерге, су өткізбейтіндікке, шіруде жоғары тұрақтылыққа, кер температураларда иілімділікке және жеткілікті жылу тұрақтылыққа ие. Ол бетон, металл, керамика және кейбір басқа конструкциялық материалдардың бетімен берік жабысады. Жабысады, да? Изомастиканы өндіру белгілі реттілікпен жүзеге асады. Ескі резинаны 1 мм өлшемдегі бөлшектерге дейін майдалау, резинаны зеті тәрізді қалықтармен 170-180 градус кезінде, кейіннен механикалық өндеумен вулканизациясыздандыру,
екі негізгі компоненттерді резина битумдық байланысқыш заттар алумен біртіндеп балқыту мастиканы байланыстырғыш затқа толтырғышты пластификаторды және жобалық құрам бойынша қарастырылған басқа компоненттерді сонымен қоса егер суық мастика жасалса еріткішті қосу жолымен алу. Изомастика сылақ су оқшалағышы ретінде қолданылады. Жеке панельдер арасына қабаттан жағылады. Кез келген форманың қабылдай алатындықтан сыртқы қаптау жүктеріне құйылады. Мастикаларды суық күйінде мастика шығынын 5-7 және одан артық есе үнемдеумен жұқа қабаттар жасай отырып, оны шалайтын бетке жағу оңайырақ. Суық мастикадан жасалған гидрооқшалағыш қабат минус 20 градусқа дейін температурада деформациялық қабілетін әрі плюс 80 градус және одан жоғарыда жылу тұрақтылығын сақтайды. Енді СХМ бір деген маркалы тез жабысатын мастиканың құрамы мынадай жобалы құрамға ие. БМУ 50 маркалы мұнай бетон 55%, жасылма 25-28%, азбес толтырғыш 5-10%, әк пушонка 12-20, техникалық олеин қышқылы 1%. Әктің және органикалық қышқылдан болу азбес толтырғышты карминдетеді, ал мастика тексотропты қасиеттерге ие болады. Соның нәтижесінде ол оңашаланатын бетке жаққаннан кейін айтарлықтай тез жабысады да қатаяды. Мастиканың тексотропты қасиеттерін жоғарылатуға оған 1-2% алюминий немесе кальций сабындарын осы жолымен қол жеткізіледі. Енді мені осындай бақылау жұмыстарының сұрақтарын беремін. Ол гидрооқшалағыш материалдардың қасиеттерінің екінші тобы сұйық гидрооқшалағыш материалдар и герметизациялаушы материалдар. Сосын мынандай тізім литератураның осы литературадан мынау берген бақылау жұмыстарының сұрақтарын табуға болады.